отбасылы еркекпен жүрме достар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар орыс халқында бәрі болады бірақ бірден емес деген терең мағыналы сөз бар дегенмен бәріне жылдам ие болғысы келетін адамдар көп әсіресе жас қыздар арасында осындай түсінікпен отбасылы еркекке тоқал болудың жолын іздейді тіпті көңілдес болуға да келісетін қыз келіншектер де аз емес тек тез тез баспана мен көлікке жақсы қызметке қолы жетсе болғаны бәріне дайын бірақ та бұл өкініш жолы дейді осы хатты жазып отырған сырласу айдарының оқырманы әкем мен екі айлық кезде қайтыс болып кеткен екен одан кейін анам екінші рет тұрмысқа шықпады анамның мені қатарымнан қалдырмау үшін мамандық алуым үшін екі жерде жұмыс істегенін көріп өстім ес білгелі жатаханада тұрамыз ақша жетпегендіктен есейгенше анамның шектеулерін естіп өстім сондықтан да жоқшылықты мен ең басты жауым деп санадым анам демалыссыз жұмыс істесе де мен әр қашан қатарластарыма ілесе алмадым олардан өзімді кем санадым студент кезімде өзімді қор санаған бір күні балабақша жасында мен әкемнің жоқ болғаны үшін өзімді кем санадым оқушы кезімде баспанамыздың болмағаны үшін құрбыларымды үйге ертіп келуге ұялдым студент болғалы да мейрамханаларға бара алмай топтағы қыздардан бөлектеніп қала бердім өмір бойы осылай жұрттың соңында жүрем бе деп жыладым еш нәрсеге жарымай жүрсем де осы өмірдің мәні не деп ойладым осылай деген сайын анам ұрсып беретін он екі мүшең сау ешкімнен кем емессің жақсылық әсте әсте болады ал жамандық бір пәсте жамандықтан сақ болшы қызым дейтін бірақ мен анамның бұл сөзін ол кезде тыңдамадым жұрт қызығатындай әдемі өмірді қаладым бірақ ондай өмірге қалай жетуге болады құрбым екеуміз үнемі осы сұраққа жауап іздеп әңгімелесетінбіз құрбым бірде әрекет керек қой ақыры өз қолыңнан келмейді екен армандарыңды орындайтын адам іздеу қажет деп ой салды сол күні екеуміз түнгі клубқа бардық мен қырық жастағы бір еркекпен таныстым шарап іштік таңертең қонақ үйде ояндым қонақ үйге қалай барғанымды білмеймін жігітім жастығымның астына ақша тастап кетіпті бір аптадан соң оны тағы да түнгі клубта жолықтырдым Осылай мен ақша қажет кезде оны өзім іздейтін болдым мен оның отбасылы екенін білем бірақ бұл мен үшін маңызды емес еді қымбат көлікке мінгеніме күнде Мирамханалардан, дәм татқаныма құрбыларымнан қалмай кинотеатрға барғаныма мәзбін. насыр әр кездесуден соң қолыма ақша ұстатып кететін маған бұл өмір ұнады бірақ менің түнделетіп жүрісім анама ұнамады ол отбасылы еркекпен кезесіп жүргенімді естігенде төбе шаштық тік тұрды ұя оңғанын көрмеппін отбасылыға жолама бойдақ жігіт толып жүр ғой деп ұрысты мен оны ажыратайын деп жатқан жоқпын тым болмаса оқымды бітіріп алғанша ақшасын пайдаланып тұрайын деп едім анам еңіреп жылады бүкіл өмірін маған арнағанын ал мен жүзін төмен қаратқанымды айтып қарғады не керек анамның бұл сөздерін тыңдамадым мен үйден кетіп қалдым насыр бір бөлмелі пәтер жалдап берді алаңсыз өмір сүріп жатқанмын бір күні кешке беймезгіл уақытта есік қоңырауы безілдеп қоя берді есікті ашқаным сол бөтен әйел аяқ киімін шешпестен төрге озды насырдың әйелі екен үш баласы бар маған айтпаған сөзі қалмады кінәлі болғансың үндемей тұрмын бір уақытта шашымды жұла бастады мен жай қорған қорғанбақ болып оны итеріп жібердім толық әйел бар екпінімен құлады басы үстелдің қырлы бұрышына тиді қимылсыз еденде жатыр бетіне су шашып есін жинатпақ болдым қорыққанымнан дереу жедел жәрдем шақырдым бірақ ол қайтыс болыпты мед қызметкердің бірі полиция шақырды насырда да хабарлар болды ол келе салып саған не жетпеді неге әйеліме қол жұмсадың деп айыптады өзі келіп жазмыштан кетті ғой десем маған ешкім сенбеді бес ақ минутта өмірімнің күл талқаны шығады деп ойламаған едім әйтпесе анам қанша рет ескертті ғой ақмақтығым ай неге тыңдамадым десеңші сегіз жылға бас бостандығымнан айрылдым. жазамды отыз жасымда өтеп шықтым қайран жастық шағым ай қор болған босқа кеткен сегіз жылым ай жастығымнан денсаулығымнан айрылдым өміріме қылмыскер деген таңба басылды отырып шықты деген аты бар әйел түгілі жұмысшы да ешкімге керек емес екенін түсініп жатырмын бәріне бірден жетем деп керісінше барымнан айрылғаныма ішім ашиды анам айтпақшы майда майда қадам жасап тура жолмен алға қарай жүре берсем өз күшіммен ақ сегіз жылда талай нәрсеге жетер едім ау бәрінен де анамның мені уайымдап жүрек дертінен кеткеніне жаным қатты ауырды осы қателігіне дәл осы оқырман қатты өкінеді ол қаракөз сіңілдеріне отбасылы еркектерге жолама деп ақылын айтты достар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар сіздер бұл арқылы қазақша контенттің көп болуына үлестеріңізді қосасыздар барлықтарыңызға рахмет